Бүкіл әлемнің жастарын бір арнаға тоғыстырар дүбірлі доданың бастау алуына 2 күн қалды. Спортшыларымыз байрақты бәсекеде ел намысын асқақтатар болса, еріктілеріміз де өз кезегінде аянып қалмаса анық. Оларға жүктелген міндет те аз емес. Олар атқарар функционалдық бағыттар бірнеше тармаққа бөлінген. Шетелдік қонақтар мен спортшыларды күтіп алудан бастап, жарыс алаңынан спортшыларға көмек қылуға дейін жұмыстарды атқару осы жандарға міндеттелген. Айта кетерлігі, еріктілеріміздің қатарында шетел азаматтары да болады. Барлығы 3000 ерікті универсиадада қызмет қылса, олардың 100-ге жуығы шетелдіктер болмақ. Біздің еріктілеріміздің жұмысы қызу тәртіпте атқарылды. Оның бас себебі өздеріңіз білесіздер, универсиадаға санаулы күн қалды. Және де, қымбатты көрермендер, біздің елімізге спортшылардан бөлек басқа мемлекеттерден еріктілер келіп жетті. Соның бірі Лев Мырза. Өзіңіз таныстырып өтсеңіз, қай жерден, қай елден боласыз? Я представитель делегации из России, из города Красноярска. Саламатсыздар ма, менің есімім Лев Лапенков, ресейлік делегацияның өкілімін. Айтарлығы мен 2019 жылы Красноярскіде өтетін қысқы универсиадада ерікті қатарында боламын. Алматыға келуімнің басты себебі тәжірибе жинақтау. Осы уақытқа дейін Қазан қаласында өткен жазғы универсиадада жұмыс істеп көргенмін. Алматыға келгеніңізге көп күн болған жоқ. Алғашқы алған әсерлеріңіз, сізге жүктелген міндет жұмыстар қандай? Мы приехали буквально пару дней назад, во вторник. Келгенімізге көп күн болған жоқ. Бізді вокзалда қазақстандық әріптестеріміз қарсы алды. Кіріспесі өте көтеріңкі көңіл күйде басталды. Осы уақытқа дейін қонақжайлық танытып, бізге барлық жұмыс барысын, заңдылықтары мен ережелерімен таныстыруда. Шынын айтар болсам, бұл жердегі табиғатқа тәнтімін. Және де сол табиғат аясында Шымбұлақта өтетін фристайл жарыстарында әріптестеріме көмектесетініме қуаныштымын. Очень важное мероприятие. 59 мемлекеттен келген спортшылар мен шетелдік еріктілердің барлығы атлетикалық ауылда жайғасатын болады. Ол жердегі жұмыс барысын қадағалауды еріктілердің арасынан іріктелген үйлестірушілер атқарады. Я достар, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Менің жанымда біздің досымызға айналып үлгерген, расында алдыңғы бағдарламаларда да біраз сұхбат беріп, біраз ақпараттармен бізді қанықтырған Данияр Акимов. Ал бүгінгі таңда мінекей 2 күн қалды универсиадаға. Өзіңнің ішкі сезіммен бөлісін, жалпы жұмыс барысы қалай жүріп жатыр, қандай қызметтерді атқарып үлгердіңдер және де қандай жұмыстарды атқарасыңдар, сол турасында ақпаратпен өзің бөліссең. Енді жаңа айтып өткендей, универсиада ішінде санаулы ғана күндер қалды, жұмыс қызу жүріп жатыр. Өздеріңіз білетіндей 3000 волонтер, 3000 ерікті қаракөз жігіттеріміз бен қыздарымыз кәдімгідей дайындықта, әлдеқайда ұлттық идеяны сақтап, ұлттық патриотизмді бәрін қолдап жұмыс әлдеқайда қызу жүріп жатыр десе болады. Себебі кейін берілген аккредитация бәрі берілген, яғни мен аккредитация арқылы жаңағыдай тегін жүре аламыз деген сияқты. Күнделікті жиналатын өзі орын болады, сол жерде жиналып бәрімізді жаңағыдай бір белгілі объекттерге әрқайсысын бөлген, сол объекттерге барып өзінің әрқайсының өзінің жаңағы бөлінген фенді дейді ғой, яғни бағытына байланысты жұмыстарын атқаруда. Мысалы менде спорт болса, мен спортқа байланысты, яғни трассаларды, жолдарын дұрыстау, спортшыларға көмектесу, яғни сол объектпен толық танысу деген сияқты жұмыстарды атқарудамыз. Еріктілерді жинау кезінде 14 мыңнан аса өтінім келіп түскен болатын. Сондай-ақ универсиада 2017 еріктісі атанғысы келетіндердің дені жақын көршілеріміз, ресейліктер арасында көп болған екен. Барлығы 3594 адам өтінім жіберген. Өтінімдер Қазақстан өңірлерінен, сонымен бірге Италия, Канада, АқШ, Қытай, Ливан, Ұлыбритания, Өзбекстан секілді алыс және таяу шетелден де келіп түсіпті. Универсиада кезінде еріктілер 30-дан аса қызмет бағытында жұмыс жасайтын болады. Олардың көпшілігі спорт жарыстарындағы жұмыстарға тартылып, сондай-ақ кіріп шығуды бақылау қызметі, көлік, баспасөз қызметі, медицина, атлеттер ауылы, көрермендермен жұмыс жүргізу, мәдени іс-шаралар сынды жұмыс сериялдарында қызмет етпек.